Оян қазақ, алаш арысы 20-дан енді асқан шағында күллі елге осылай деп дабыл қақты. Бұл сол кездегі еңсесі түскен халықтың рухын көтеріп, бәрінің ортақ ұранын айналды. Қарымды қаламгердің 1909 жылы тұңғыш өлеңдер жинағы да дәл осы Оян қазақ деген атпен Қазан қаласындағы Шарық баспасынан басылып шықты. 20-ші ғасырдың басында ағартушылық демократтық бағытта оқыған азаматтардың бірі болды. Аумалы төкпелі заманда қазақ ұлтының болашағы үшін атқарған қызметі, жаңағы шығармашылық мұрасы өзінің халықтың ішінде аяулы да құрметті азамат болуына үлкен септігі тиді. Ахмет Байтұрсыновпен бірігіп қазақ газетінің шығуына мұрындық болған. Кейінгі сандарында өте белсенді қызмет атқарған, кейіннен Ақшол газетінде қызметін жалғастырған. Ел тағдыры, бұлыңғыр болашақ, әйел теңсіздігі осы өзекті тақырыптар алаш арысының жырына арқау болды. Қазақ тілінде тұңғыш жарық көрген бақытсыз Жамал романы да сол кездегі саяси жүйемен әділетсіздікті ашық көрсете білді. Арнайы өткен кеш барысында колледж студенттері жазушының шығармаларын талдап, өлеңдерін оқыды. Әдеби кештің мақсаты алаштың алыптарының бірі Міржақып Дулатұлының өмірімен, шығармашылығымен студенттер қауымын таныстыру. Міржақып Дулатұлы өлеңдерінде халқының тағдырындағы қиындықтар мен ауыртпалықтардың сырына үңіліп, оның әлеуметтік тамырын әшкерелеуді мақсат еткен. Ақынның ең алғашқы өлеңдер жинағы «Оян қазақ» деген атпен жарық көрді. Міржақып Дулатов тәуелсіздік жолында жазықсыз құрбан болды. 1929 жылы ұлтшыл деген айып тағылып қамауға алынды. Ал 1935 жылдың 5 қазанында Сосновск станциясындағы лагерде ауыр науқастан көз жұмды. Жарты ғасырдан кейін 1988 жылы алаш арысы толығымен ақталып шықты. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.